Кеңестік Қазақстан тұсында Бейбарс Султан жекелеген бірер тарихшыға ғана таныс есімеді. Ал бұлайғы жұрт бейхабарды. Күндердің бір күні Султанның есім сойы мен ерлік, өрлік істері халықтық қағаз бетіне шығады. Өйткені 1958 жылы «Новый мир» журналында қазақстандық қаламгер Морис Симашконың «Жусан хикаяты» жарық көрген болатын. Шығарма әуелі қалың оқырманды елең еткізген. Артыншақ кинорежиссер Болат Мансұровтың назарына ілігеді. Сценарий сол 60-шы жылдардың басында Шәкен Аймановқа бағытталып жазыла бастапты. Өкінішке орай, әуелі түсірілім кешіктіріле берді. Сөйтіп жүргенде Шәкен Кенжетайұлы мезгілсіз көз жұмады. Осылайша 1989 жылы Қазақфильм Мысырдың Әл-Алимия киностудиясымен бірлесіп, екі бөлімнен төрт тақырыптан тұратын Бейбарыс Султан фильмін жарыққа шығарады. Султан Бейбарыс фильмі бұл қазақ кино өнерінің қорына қосылған зор үлес деп есептеймін. Султан Бейбарыс фильміндегі ең басты ұстап тұрған бұл ерекшелік бұл Жантөриннің актерлық шеберлігі деп айтатын едім. Өйткені Жантөриннің жалпы осы актерлық мәнсәбінде осы фильмге қарап отырып баға берсек, дәл осы Султан Бейбарыстың рөлін сомдауға бір арналғандай әсер қалдырады. Атажау қоғадай жапырып кеткен қыпшақ даласында әкесінің өлі денесін құшақтап, көке деп шырылдаған шынашақтай бала. Мүлгіп кеткен билеушіні кенет селт еткізген сол бір жаңғыр. Салтанатты сарайда өз жанымен арпалысқан Султанның қорғасындай ауыр монологтары. Өмір бойы туған жерін, туған жердің бір түп жусанын аңсаған мәмлік қолбасшысы. Қабағасынан қанжардай қадалған қос жанар, қол астындағы уәзірді де, уәкілді де қалшылдатып жіберетін сұсты һәм суық әлбет. Осы бір тұтас образ иесі Бейбарыс Султанды бұдан былай қазақ көрермені Нұрмұхан Жантөринсіз елестете алмайтын жағдайға жеткен. Тіпті бүкіл одақтық фестиваль күндері Ресейдің Твер қаласында көшедегі жұрт Жантөринді көріп, Султан Бейбарыс, Султан Бейбарыс деп қошеметтеп, қолпаштап тұрып алған деседі. Айтпақша, фильм соңында қарт Султан билікке де, байлыққа да қолды бір сілтеп, туған жеріне қайтатын еді ғой. Бұл әрине режиссердің шешімі. Ал шын тарих басқаша сөйлейді. Оның кезінде Алтын Орданың ханы Беркемен қарым-қатынас жасауы, құдандалық қарым-қатынас орнауы, оның ана о баста ата жұртым, ана туған елім не деген көзқарасының соншалықты бір керемет болғандығын. Сол себептен де ол Дешті Қыпшаққа қайта оралғысы келмеді ме, келіп кетуге мүмкіндігі болмады ма деген сұрақ туындайды. Әрине ол ес жиған елдің билігіне отырғанда ол ешқашан Алтын Орда мемлекетіне, қазақ даласына келе алған жоқ. Өйткені оның билігі отырған мемлекеті басқанда ана бір порықтың үстінде отырған мемлекет болатын. Ол үнемі сарайдың өз ішінде, мемлекеттің өз ішінде қырағы, үнемі назарын сыртқы күштерін қауіптен де сақтауға, өз ішінде сарай төңкерістеріне дайын болуға үнемі осыған күш көңіл бүкіл күш жігерін ойын соғын алды. Нәтижесінде оның ешқашан да келемін деген күннің өзінде, Алтын Орда мен жақсы қарым қатынаста болдым деген күннің өзінде оның қазақ даласына тура сол шамада келіп кетуге ешқандай мүмкіндігі де, уақыты да, жағдайы да келмеді. Бейбарыс Султан. Араб ғалымдары 1223 жылы дүниеге келгенін айтады. Жылнамаларда солай деп көрсетілсе керек. Ал Мысыр Султаны деп жарияланған кезде Әл-Мәлік Әз-Захир, Сейф Әд-Дин Бейбарыс, Әл-Буддуқдари, Әс-Салих деген есіммен таққа отырған деседі. Осыншалық ұзын шұбақ есім сойында талайлы тағдырының ізі жатыр. Бәрін басынан бастап баяндасам. 1219-21 жылдар аралығында мына монғолдар бүгінгі Дешті Қыпшақ, яғни Қазақстанның далалық аймақтарын өзіне бағындырды. Тарихта бұл өткен монғол шапқыншылығы қарсаңында осы Дешті Қыпшақ Ертістен Еділге шейінгі мына арал сырдың ортағысынан анау Каспийге шейінгі жерде Қыпшақ хандығы орналасқан болатын. 13-14 жасы кезінде олардың тайпалары
Kırım'a köşüge şeşim kabıldaydı. Mongol şapkınçılığı ödep durgan kezde. Kazir misalı Resey Kırım'da aneksiya aldı o 2014 yılı. Şeyde köpür soktu o. Sol tura sol köpür sokkan yerde atta adam keşip ötetinde ötkül boğan. Sol ötkül arqılı Kırım hanımen kelisip Baybarsın akeşişeleri kiretin tayfa Kırım'a köşüge ötedi. Kırım'a Kırım'dan jer bergen Bulgar hanı Anar han degen boğan. Anarxan sol köşüp келатқан адамдарды өз шабуыл жасап, үлкендерін өлтіріп, балаларын, қыздарын құлдыққа сатып жібереді. Солардың ішінде Байбарыс кетеді 13-14 жасында. Шамамен 1237 жылдары. Кіші Азияда құлдыққа сатылған қыпшақ балалары Сирия жеріне жеткізіледі. Шам шаһарының құл базарында Байбарысты Әл-Ғаммат әс-Салих деген байы 800 динарға сатып алған деседі. Одан Алауэддин Айдекин Әл-Бундуқтари деген әмірдің елігіне өтіпті. Жаңа қожайынының сойымен Байбарыс Әл-Бундуқтари аталғаны содан болса керек. Алайда жазған құлда жазық жоқ. Бала Байбарыс әмірдің тәркіленген дүние мүлкі өзге де құл күңдерімен бірге енді Аюбилер әулетінен шыққан Нәжмеддин Сұлтанның қол астына өтеді. Дефицит деген сөзді білесіз ғой? Дефицит деген өте сирек зат. Сол балаларды құл базарларына халифаттың жеріне әкеген кезде алақандарына салып әкелетін болған жаңа балаларды. Ең жақсы тамақты соларға беретін болған. Ең жақсы киімді соған кидіретін болған. Себебі кеп базардан сатқан кезде бір жерінде нұқсан болса оның бағасы түсіп кететін болған. Мысалы Байбарыстың көзінде дақ болған. Сол көзінде кішкентай дақ болған. Соған ғана бола оның өте арзанға сатылып кеткен. Сондай аңыздар көп. Ол заманда Аюбилер әулетінен тараған Мысыр сұлтандары 40 пышақ болып қырқысып жатар еді. Сондағы бәрінің көздегені билік пен тақ болатын. Сараймаңын сатқындық кернеп тұрған. Екі адамның бірі күдікті көрініп, екі қойынның бірінде қанжар жасырулы тұрғандай. Билеушілер үреймен өмір сүреді. Міне, сол себепті күзетші мен әскерді құлақ естімес, көз көрмес қиырдан көгенге тізіп әкелген қыпшақ мәмлүктерден жасақтау үрдісі қалыптасқан. Мәмлүк араб тілінде құл деген мағына берсе керек. Өлмеген құл алтын аяқтан су ішер демекші, осы мәмлүктердің маңдай алдында Байбарыс та бар еді. Ұлы далада, еркіндік пен кеңдікте дүниеге келген қыпшақ баласы қапырық даладағы қожайынның қара жұмысына жегілмей, ата бабасы секілді атты жауынгерге айналу бақыты осылай туған болатын. Жас балаларды әкеп казармаларға орналастыратын болған. Мына теңіз қыпшақ мәмлүктер теңіз мәмлүктер деп аталған, себебі Ніл дариясында Рауда деген арал болған. Сол аралда үлкен қамал соғып, соның ішіне жас балаларды орналастырып, әскери өнерге үйретеді. Мүкәттам тауының баурайында мәмлүктердің күні бойғы атпен шабу, қылыштасу, садағату жаттығуларын өз көзімен көрген орта ғасырлық араб саяхатшысы Мұхаммед ибн Баттута мәмлүк балаларға қожайындары қымбатта әдемі киіммен ат, алтын және түрлі асыл тас сыйлайтынын жазады. Олар әуелі дәрігерлердің қарауынан өтеді. Содан соң топқа бөліп, Құран үйретіп, құқықтық заңдарды оқыта бастайды. Жас жауынгерлердің рухани тәрбиесіне де мән берген. Бір мәмлүктің шарап ішкенін біліп қойған Сұлтан Нәсір оған дүре соқтырды. Ал оған қарауға тиістілерді зынданға тастады деп жазады тарихшы. Дайындықтан өткен мәмлүк әскер қатарына қабылданып, Сұлтанның қоймасынан жылына бір рет киім, ай сайын ет, жеміс, қант, май, балауыз, атына жеткілікті шөп алып отырған. Араб тарихшысы Макризидің баяндауынша, мәмлүк басқа ат алу үшін өлген атын көрсетуге тиіс еді. Ер жүрек мәмлүктердің дәрежесі де өсіп отырған. Алдымен 10 басы, содан соң 100 басы, кейін 1000 басы болған мәмлүк әмір дәрежесіне көтерілген жағдайда бостандыққа ие болады. Сұлтан оларға үй, жер, ақшалай сыйлық ұсынып отырған. Мәмлүктен шыққан әмірді жұрт Сұлтан тартып еткен алтын үзеңгісінен танитын. Мәмлік осыған өз күшімен жеткені себепті, сол заман низамы бойынша
Бұл сыйлықтарға мұрагерлік жүрмейді. Шетінен мерген, шетінен найзагер, ат құлағында ойнаған алғыр мәмлүктердің арасынан суырылып шығу оңай емес еді. Ал ақыл парасаты, өрлігі мен ерлігі сымнан өткен бейбарыс мәмлүктердің қолбасшысы дәрежесіне жетеді. Оның сойы түрк, қазақ, Кыпшақ сойынан келген адам, бірақ о араб әлемінде, ислам әлемінде, Османлы империясынан бұрын барлық ислам түркі әлемінде сақтаған адам. Тарихи құжаттарда байбарыс деген адамдардың саны 10-нан асады. Егер тарихи орта ғасырлық тарихшылардың еңбектерін сүзіп шыққан кезде, мен өз басым соны істеген кезде, санаған кезде 10-нан асты байбарыс деген. Кімнен Сұлтаннан бұрын өмір сүрген байбарыстан, біздің байбарыстан бұрын өмір сүрген байбарыстар болды. Солардың ішінде екеуі Сұлтан болған екен. Ол байбарыс, біздің Захир байбарыс, Бұндықтари. Өнен кейін байбарыстан кейін, 50 жылдан кейін байбарыс Жашангер деген бір Сұлтан болған. Сондықтан байбарыстың тарихтағы орны, істеген ісі, әрекеттері 30'dan asa tarihçinin еңбегінде тіркелген. Бұрынғы соңғы ұсақ шабыс, келте ұрыстардағы жауынгерлігін еске алмағанда, Әз-Захир Бейбарыстың даңқ жолындағы нық қадамы 1249 жылы басталған. Бұл 7-ші крест жорығы қабындап тұрған кез. Жау Мысыр мен Сирияның шекарасына келген. 11-ші ғасырдан бастап, осы 15-ші ғасырға шейін Европа елдерінің бүгінгі Кіші Азия аумағына 15 рет крест жорығын ұйымдастырған. Ол әрине Рим папасының үндеуімен, бұл кезде Иерусалимнің мұсылман елдерінің қолында болуымен байланысты болған. Иса пайғамбар жатқан жерінде мұсылмандар отыр деп. Ал енді осы Сұлтан Бейбарыстың билік етіп жатқан кезеңі, бұл крестшілердің жалпы Кіші Азияда үстемдікке ие болмаса да солардың билік етіп тұрған кезеңдеріне сәйкес болған. Мына крестшілер жаулап алған жерлерінде түрлі шағын-шағын, мына крестшілер жаулап алған жерлерінде Кіші Азия шағын-шағын корольдықтар, шағын-шағын графстволар құрып отырған. Ол кезде мынау Тевтон ордені, госпитальдерлер ордендері деген сияқты, Ливон ордендері сияқты ордендердің жорықтары осы жекеленген бекіністер шағын жаңдай мемлекеттер түрінде көріс тапқан болады. Бейбарыс Ақтай әмірдің қол астындағы Бахри мәмлүктерінің қолбасшысы. 1249 жыл, қаңтар айы. Франция королі 9-шы Людовиктің өзі бастап келген франк крестшілер әскері мен Әз-Захир Бейбарыс қолбасшылық еткен Мысыр мәмлүктерінің қалың қолы Әл-Мансур қаласының маңында бетпе-бет шайқасқа шығады. Христиан әскері көктемір құрсанған рыцар, тетелес көмекшілері кнехт, қатарлас жауынгер сержан, христиан дінді будан түркопол, аттылы жаяу 20 мың төңірегіндегі әскер. Ал мұсылман мәмлүктердің нақты саны белгісіз. Күн көтеріле басталып, ымыртқа созылған, жан шырқырап қан судай аққан, майдан даласы қандыға сапқа айналған ауыр ұрыс. Және бейбарыс аламаны үшін жеңіспен аяқталады. Жеңіс болғанда да топалаң салып тойтарыс берген көп шайқастың кезекті семес еді. Масқара жеңіліс. Олай болатыны өзі де жау тілеп жаланып тұратын, жер түбіндегі Франциядан жемтіліп келген 9-шы Людовикті бейбарыстың мәмлүктері ұрыс үстінде қолға түсіреді. Сол шайқаста ерекше көзге түседі бұл. Францияның королін тұтқынға алады. Сөйтіп одан өтемақыға қайтарады. Орасын зор қаржы алады. Жалпы крестшілермен ең көп шайқасқан крестшілермен болғанғы 25 рет шайқасқа кірген крестшілермен. Ылғи жеңімпаз шығып отқан. Қамалдарын крестшілер шығып шайқас алмайтын болған ол кезде. Әлсірегендер сондықтан қамалдың ішінде қорғанатын болған. Пәленбай қамалды алады. Жалпы өзі батыс тарихшыларын өздері айтады, крестшілердің еліктерін толық жоймаса да байбарыс, соның жоюын қамтамасыз етіп кетті дейді. Яғни барынша экономикалық тұрғыдан шектеп жерлерін бәрін алып, олардың өмір сүруіне
ешқандай мүмкіндіктер қалдырмайды. Сұлтан Бейбарыс дәл сондай үлкен саяси әскери парасатқа ие тұлға еді. Себебі бұл қай уақытта мәселен крестшілермен, еуропалықтармен достасуды, қай уақытта жауласуды, өзінің жауларымен қашан мейірімді болуды, қашан қатаң болуды, қашан мәселен жұмсақ болуды, қашан өжет болуды бәрін жақсы біледі. Ол өте батыр еді. Бірақ тек мен батырмын деп жаңағы көз жұмып майданға шығып кеткен. Өте сақтықты да мәселен еш ұмытпайды. Еуропа елдерімен қарым-қатынас жайы туралы сәл кейінірек баяндаймыз. Әзірге әскербасы Бейбарыстың қилы тағдыры санға түсіп жатқан тауарихтан ауытқымақ емеспіз. Хош, 1255 жылы аюбилер әулетінен шыққан соңғы сұлтан Фарсуддин Ақтай өлтіріледі. Өлтірген адам жасақ қолбасшысы Сейфуддин Құдыс. Әмір берген адам мәмлүк Муиззаддин Айбек болады. Сөйтіп ол сұлтан тағына өз отырады. Ал әміршісінің көзін жойған қандығол топ енді өзіне қауіп төндіргені себепті Бейбарыс бас сауғалап Шам еліне қашуға мәжбүр болады. Бірақ тап өзі көрсеткен жолмен Айбекті жаһаннам асырып, орнына өзі таққа отырған бұрынғы қолбасшы енді Мысырдың жаңа сұлтаны Құдыс қуғында жүрген Бейбарысқа кеңшілік жасап Каирға шақырады. Бұл кезде Мысыр Сирия жеріне қарай Моңғолдың қарақұйын қалың қолы қаптап келе жатты. Біз әр нәрсені қарағанда жаңағы бір тұтастықты қарауымыз керек. Тұтастықтың ішінде біз кем екеніміз көрінеді. Мәселен, түркі тарихына тұтас қарамасақ, біздің орнымыз бұл тарихта көрінбейді. Ислам тарихын бір тұтас қарамасақ, түркілердің орны бұл ислам тарихында көрінбейді. Ал ислам тарихын әлемдік тарихына тұтас қарамасақ, ислам тарихы өзінің рөлін әлемдік деңгейде көрсетемін. Сондықтан әр нәрсе өзінің тұтастығында қандай бөлшек екенін, қандай рөлі бар екенін көрсетеді. Менің мінекей айтарым, сұлтан бейбарыстар, жаңағы құдыстар, жалпы мәмлүктер әлемдік тарихында өздерінің ерекше орны бар. Мәмлүк патшалықтары, оның ішінде Мысыр мәмлүктері, жаңа Айбек негізін қалаған Мәнсур мен жаңа одан кейін үшінші Құдыс, төртінші оның мәселен патшасы ол 17 жыл өмір патшалық еткен, 27 жыл өмір сүрген. Сосын әлемдің деген былай айтқаны тарихының астан кестенін шығарып жаңа белеске түркілерді исламда шығарған сұлтан Бейбарыстың тарихы бір қызық тарих. Қызық әрі қилы тарих. Еуропа тарихшылары оны Гай Юлий Цезармен терезесі тең қаһарман санаған. Ал араб тарихшылары Мысырды Бейбарыс Сұлтан билеген 17 жылда алтын дәуір деп атапты. Атақты тарихшы Ибн Касир өзінің Әл-Бидая ван Нихая атты еңбегінде Бейбарысты жау жүрек жолбарыс деп сипаттай келіп, өте сергек, айбынды, жауларына күні-түні тыныштық таптырмайтын ер жүрек болатын. Ислам дұшпандарымен аянбай күресті. Олардың араларына именбей кіріп, тоз-тозын шығарды. Алла Тағала оны сын сағатта ислам дініне, жұртына қорғаушы, әрі көмекші ретінде крест жорықшылары мен моңғол татарлардан құралған мүшіріктер тобына тойтарыс беруші ретінде жіберді деп жазады. О кісіле байланысты көп жұмыстар жасанды. Түркияда көп кітаптар жазылды. Америкада, Еуропада көп кітаптар жазылды. Араб елдерінде де көп кітаптар жазылды. О кісіле байланысты барлық араб тарих кітаптарында, ресурстарында барлық риваяттарды біз өзіміз білеміз. Онына байланысты не жазылған елімізде бар. Бірақ бұндар барлығы араб тілінде. Араб тілін білмеген адам Бейбарысла, мемлюктерле байланысты бір жұмыс жасамау керек. Біріншіден араб тілін үйрену керек. Бейбарысла, мемлюктерле, қыпшақтарла байланысты Египетте барлық ресурстар араб тілінде. Бейбарысла байланысты араб тілінде де,
Angliçin tilinde de, Alman tilinde de, Fransız tilinde de, Türk tilinde de 300-400 varak kitaplar yazıldı. Onunla ilgili bilinmeyen hiçbir derse yok. 1251 жылы Шыңғыс хан империясының астанасы Қарақорымда ұлы құрылтай өтеді. Құрылтай шешімімен қағанның төледен туған немересі Иранда Елхандар мемлекетін құрған Құлаху Ирак, Сирия, Палестина, Мысырды жаулауға бұйрық алады. 1254 жылы Самарқандқа жетеді. 1258 жылы Бағдатты бағындырып, Аббас әулетінің көзін жояды. Бұл кезде Елхандардың екпін күшінен секем алған Мысыр мәмлүктерінің султаны Құдыс, Сирияның бір бөлігін билеп отырған әмір Бейбарысқа шұғыл шапқыншы жөнелтеді. Себебі Құлағу Құдысқа хат жазған болады. Бұған дейін ешкім біздің жолымызда шыдап тұра алмаған. Сені де егер еркіңмен берілсең тірі қалдырамыз. Қарсылассаң қанға бөгесің деп. Әлемдік тарихты өзгерісте негіз болған шайқас, оған Бейбарыс қолбасшы болып қатысқан ол 1260-та. Неге? Бағдат деген қай жер? Аббас халифатының астанасы. Аббаси исламдардың үшінші саяси халифаты. Сонда бұл 1258-ші қолақу сол Аббастардың астана сон Бағдат қаласын жаулап алғанда келесі ойы не болды? Енді Сирияны алып, Сириядан келіп Палестинаға өтіп, Палестина елінен барып, Мысырдан сөйтіп тұтастай ислам әлемін өзін қол астына алып, исламды былай айтқанда тарихи сахнадан біржолата жою жоспарын жасап қойған. Құлағудың жоспары жүзеге асса, Азияның 5-4 бөлігін, Еуропаның 5-2 бөлігін жаулап алған Моңғол шапқыншылығы әлем тарихын адам сенбес бағытқа өзгерткел тұрған. Ислам әлемі түгелімен жойылмақ. Міне, осы қауіпті күні бұрын сезіп білген көрегенді тұлға Әз-Закир Бейбарыста Құдысқа хат жолдаған. Арадағы азгем кірбіңді ұмытып, сырттан төнген ортақ жауға тізе қосып қойтарыс беруіміз керек пе? Бұл екі арада Дамашық шаһары да Моңғол әскерінің иелігіне өтіп үлгерген. Ал Мысырда Құдыс, Сирияда Бейбарыс соғысқа дайындала бастайды. Құдыс бастапқыда қаланы қорғанысқа келтіргенімен, артынша ол ойынан айнып, жаумен ашық далада беттесуді ұйғарды. Бір себебі. Ақылды адам ғой, хош дейді. Мәселен осы моңғолдар деді, шабуылдарында, мәселен Бағдатта, Шамда, қорғанда тұрған мәселен Бағдаттықтарды Шам екеуінде жеңді. Одан әрек кеткенде біз өзіміз айтымыз басын отырар түптің түбінде жеңілді ғой моңғолдарға. Ана өзіне қорғаныш жасап қалада неткен. Сонда Құдыс айтты, егер біз мәселе олардың шабуылын күтіп қаланы қорған қыламыз десек түптің түбінде бәрібір жеңілеміз. Соны сезді. Сосын айтты, мен қайырден шығам. Мен оларға шабуыл жасаймын деді. Ал екінші себебі не? Бұл жаңа тағдырдың көмегі, Алланың тағдыры. Себебі дәл сол кезде жаңағы моңғолдардың өздерінің астанасы, ортақ астанасы Қарақұрым еді. Қарақұрымнан хабар келеді, қаған қайтыс болды. Қаған Шыңғыс ханның үшінші ұлы мүгедек. Қағанның қазасын өткеріп, содан соң жаңа қаған сайлау құрылтайына қатысу үшін Құлағу шұғыл Қарақорымға қайтады. Мәмлүктермен шайқасуға қос түмен әскерімен кет бұған оянды қалдырыпты. Осылайша 1260 жылы 3-ші қыркүйекте Құдыс Сұлтан мен Бейбарыс әмір басқарған Мысыр Сирия мәмлүктері мен кет бұған оян басқарған моңғол әскері Айын Жалут соғысын бастады. Екі жақтың енді шайқасында мәмлүктердің бір үстемдігі бар еді. Ол не? Олар отырықшы, мәселен, әскери пәндерді, тәсілдерді білетін еді. Сосын көшпенділердің де мәселесі. Соның ортасында сіз былай айтқанда бір классикалық соғыста алдыңғы шеп, орта шеп, артқы шеп, оң жақ, сол жақ болса, соның ішінде мәселен жаңағы деген тұрақты бір қозғалыста болатын
жаңа партизандык топтар бар эди. Оган майдан партизан. Кейин осы әдісті османлар мәмлүктерден үйреніп алды. Бұл мысалы жаңа деген төттеден қай жерден бір топ келіп шабуыл жасайтынын білмейсің. Сол әдісті мәселен қоқыс жақсы пайдаланды. Әуелі үлкен бір жаңа алдыңғы шепке қолбасшы етіп бейбарыс тағайындалды. Ол қолбасшы ретінде жаңа майданға соғысқа шықты, кімдіге кетпоға қарсы. Ал екінші жағынан мәселен тұрған жазықтың бір тарапында екі тау бар екен, соның ортасында шатқал бар. Сол шатқалда жасырып тұрған әскерлер. Екінші бір мынау солтүстік Индияда Дели Султанаты болған, ол жерге де көбінесе мынау соғыс қыпшақ, Кавказ балалар сатылған. Олар да ол жақтарда гулямдар деген, олар да жалдамалы әскерлер қатарын толықтырған. Сонда болашақта мысалы монғолдар мынау әлемді Азияның, Европаның 1/5 бөлігі, Азияның 1/4 бөлігін жаулап алды деп көрсетеді. Сонда Азияның жаулап алынған аймағы бүгінде әлем өркениетіне кіретін мынау Египет мұсылман өркениеті және мына жақтағы үнді будда өркениет Индияның жеріне кіре алмаған, соларды тоқтатқан. Өз жерінде қарсылық көрсете алмаса да осы Қазақстан аймағынан кезінде сол жаққа құлдыққа барып жалдамалы әскерді қатарында Индияда гулямдар, араб елдерінде ол мамлюк атымен белгілі болған жауынгер жасақтар болып табылады. Құдыс Сұлтан Бейбарысқа егер монғол әскерін қиратсаң, Халеб аймағына, яғни қазіргі Алеппоның әміршісі етем деп уәде берген болатын. Алайда жау жеңіліп, жаны жайланған ол уәдесінен тайқып кетеді. Бұл қорлыққа шыдамаған Бейбарыс қайтар жолда Құдыстың көзін жойып, бар биліктің тізгінін өз қолына алады. Осылайша Әл-Мәлік, Әл-Захир, Сейф әд-Дин Бейбарыс, Әл-Бундуқдари, Әс-Салих деген есіммен Мысырдың тағын отырады. Түркі текті мәмлік Бейбарыс Сұлтанның билікке келуімен Мысыр елінде алтын дәуір басталғанда, соғыста көзсіз ер, сұсты қолбасшы, бейбіт өмірде қараша халқының қамын жеген әділ билеуші, мемлекетінде сұңғыла саясаткер болды. Оның бар мақсаты Мысырды сыртқы жаудан сақтап, ішкі тоқыраудан шығару еді. Бейбарыс Сұлтан тұсында араб жұртының саяси мәдени жүйесі, әскери стратегиялық әлеуеті, өнері дамыды. Өзіне дейін 40 тайпа болып қырқысып келген Мысырды жөнге келтіріп, ортақ салық жүйесін енгізді. Ніл дариядан арна тартылып, суландыру жүйесі қалыпқа келді. Сөйтіп, егін шаруашылығы өркендеген. Әл-Искандария, Дамьетта, Әл-Каир сынды қалалар ірі-ірі сауда орталығына айналды. Жыл 12 ай Венеция мен Сицилиядан, Генуя мен Индиядан, бір жағы Орта Азиядан сауда керуендері мен кемелері ағылып келіп жатады. Солардан түскен салық қара халықтың қарнын тойдыруға септесті. Заманның ең озық қолбасшысы болды ғой, бұл қыпшақтардан ең үздік әскер жасады. Қыпшақтардың жасаған әскері крестшілерді де жеңді. Хулагу хан бастап келген көшпелілерді де жеңді. Сондай керемет әскери дарынды адам болған. Ал енді билеуші ретінде қайырымдылығы, халыққа жалпы қайырымдылық көп жасаған. Мысалы, кедей кепшіктерге, жетімдерге арнап уақыптар ашқан. Уақып деген сөз бір істен түсетін ақшаны соған бағыштау деген сөз. Мысалы, пәленбай гектар құрма ағашы егіледі, соның жыл сайын түскен өнімнен түскен ақшаны, қаржыны сол мәселені шешуге бағыштайтын болған. Сұлтан Бейбарыс сондай бастаманы өзі көтеріп, өзі жүзеге асырған. Мысырды бір замандары аштық жайлайды. Сонда Бейбарыс Сұлтан елдегі кедей кепшік, жоқ жітік, кембағалдардың тізімін алдырып, оларды найыптар мен әмірлерге, саудагерлер мен байларға бөліп беріп, үш ай бойы тегін тамақтандырсын деп бұйрық еткен. Мешіт жанынан жетім балаларды оқытатын медресе ашу үрдісі ұлы Бейбарыс Сұлтаннан қалған деседі. Жалпы жетім бала өмірде ол бір жағынан тағдырына өкпелі болып өседі,
және үлкен сынақтар арқылы өзін шыңдайды. Сұлтан Бейбарыстың мықтылығы жалпы осы тағдырының ауыр өткендігінде. Өмірінің әр сынақтарынан осы жүріп өткен Мысырға дейінгі жолы, Мысырдағы кезеңі, ол жақта тіпті өте қиын-қиын сынақтардан мықты мінезде шыңдалып шыққандығы оның осы үлкен билікке келуіне сара жол салды деп айта аламыз. Және көрген қиындықтары арқылы өмірде көп нәрсе түйген тәжірибесін билікте қолданады. Ол билікте әділ төрелік еткен билеуші ретінде тарихта қалды. Халыққа үлкен қамқорлық жасай алды біріншіден, үлкен реформалар жасай алды. Сонымен қатар жалпы биліктің айналасында жүріп отыратын 200-ділік, тұзақ құру, сатқындық, осының бәріне ол өзінің өмірде көрген тәжірибесінің негізінде жауап қайтара білді, лайықты жауап қайтара білді деп айта аламыз. Араб зерттеушілері тасқа қашап жазу өнерін Шам еліне қыпшақ мәмлүктері алып барғанын растайды. Айын жалуд соғысынан оралған соң Сұлтан Әз-Захир Бейбарыс Маңғол шапқыншылығынан қираған Дамшық қаласын қалпына келтіруге әмір береді. Бұл оқиғаның дерегі шаһардың оңтүстік 6-шы мұнарасында тайға таңба басқандай анық қашалып жазылыпты. Онда Бисмиллахиррахманиррахим. Біздің билеушіміз, әрі ер жүрек қорғаушымыз, әділ сұлтанымыз Әз-Захир Бейбарыс 659-шы хижра жылы Дамшық қамалын қалпына келтіруге әмір берді. Алла Тағала ислам дініміздің қамқоршысы сұлтанымыздың игі істерін қабыл алсын деп жазылған. Әз-Захир Бейбарыс шахсиятун азима. Әз-Захир Бейбарыс өте ұлы тұлға. Ол кісі исламға және мұсылмандарға үлкен еңбек сіңірген. Мекке мен Мәдиненің сенімді сақшысы деген атағы да болған. Неге Мекке Мәдине сақшысы? Хиджаз елдеріне алғаш реставрация жасаған. Соның бірі Мекке мен Мәдине болатын. Меккеге келген қажылардың аман-сау сапарлауын қамтамасыз етті. Жолдағы қарақшыдан, екіншіден Мәдинеге келетін жолаушының жолын қамтамасыз етті. Қауіпсіздігін және қажылардың ішіп жемін өзі қамтамасыз еткен. Одан бөлек шараппатты тағы бір ісі, қағбаны өз қолымен жуған. Өз қолымен қағба сыртындағы жаулығын жапқан және Мекке тұрғындарының міскіндерін тамақтандырып отырған. Ал Мәдинеге келген Пайғамбар мешітіне жөндеу жұмысын жасаған алғашқы кісілердің бірі. Мекке Мәдине арасындағы жол Бейбарыс тұсында ең қауіпсіз жолға айналған. Қажылықтан кейін жолаушы Мәдинеге барады. Сол жолды қамтамасыз еткен. Басқа да қасиетті жерлердің бірі Мұса, Ибрахим пайғамбарлардың қабірін жаңартқан. Сол қабірлердің жақсы сақталуын қамтамасыз еткен. Уафх дейтін мұны исламда. Бейбарыс сұлтан өзі билік құрған тұста аса бір ықыласпен атқарған ісі Мысырдағы білім ғылымды дамытуы дер едік. Мектеп медресені көп салдырған. Шәкірттер сұлтанның жеке қазынасы есебінен күн көретін. Алыстан қатынап оқитын тәлімгерлерге жатақханалар салдырып, балаларды киім кешекпен, үйлеріне барып қайтатын жол қаражатымен қамтамасыз етті. Әлемге әйгілі ғұламаларды елге алдырып, мектеп медресе ұстаздарының білімін шыңдаған. Осылайша Бейбарыс сұлтан тұсында Мысыр ғылымның қақпасына айналған деседі. Әз-Захир Бейбарыс. Қазақстан халқы Бейбарыс сұлтан мерейтойын тойлап жатса, оны бізде тойлаймыз. Өйткені ол қазақ жерінен кетіп Мысырда өмір сүрді. Абдулла ибн Мүбәрәк деген ғалым айтады. Кім деген бір жерде 4 жыл тұрса, сол жердің азаматы болып есептеледі. Кіндік қаны қазақ жерінде тамғанымен Мысырда өсіп өнді. Ол Мысыр азаматы. Екі соғыста ислам жеңіске жетті. Біріншісі Мансурдағы крест жорығы, екіншісі Айын Жалуд соғысы. Онда да мұсылман жеңді. Екеуінде де Бейбарыс қолбасшылық етті. Мысырда Бейбарыстың мерейтойы тойланды. Бейбарыс мешіті жөндеуден өтіп ашылды. Өзі салдырған Әз-Захир Бейбарыс мешіті ол. Адал ақшамен салынуына қатты көңіл бөлген. Құрылысшылардың еңбек ақысы дер кезінде берілуін қатты қадағалаған деседі. Бұл сұлтанның көп еңбегінің бірі ғана. Осы күні Әл-Ақса университеті мұсылман әлемінің Кембриджі секілді. Заманында 100 жылдай жабық тұрған, соны қайта ашқан Бейбарыс сұлтан болатын. Бейбарыс сұлтан сыртқы саясатта да алысты болжап, алымды істе алғырлық таныта білген шебер дипломат еді. Арагон, Леон, Кастилия сынды мемлекеттермен Мысыр арасындағы сауда келісімдеріне Бейбарыстың билігі кезінде қол қойылды.
Мысалы, Византия империясы болған ол кезде. Византия империясы қазіргі Түркияның территориясында орналасқан еді. Және Босфор шығанағы Қара теңізге кіретін теңіз жолы сол христиан иеліктері арқылы болғандықтан Байбарыс бұл мемлекетпен өте достас қарым-қатынаста болған. Алтын Орда мен одақтас болған. 1262 жылы Алтын Орданың ханы Берке хан менен бұл елшіліктері алмасып, мына Ирандағы Хулагу хан құрған Елхандар мемлекетіне қарсы одақ құрады. Сөйтіп Берке хан ислам дінін қабылдаған өзінің аталас туысы Хулагу ханға әскери әрекеттерге баруға итермелейді. Сөйтіп шын мәнінде екі жақта әскери дипломатиялық қарым-қатынастар орнап, Берке хан Хулагу ханға қарсы соғысады. Бұл тарихта бірінші рет моңғол мен моңғолдың әскері бір-біріне болды, шайқасты. Бұл кімнің пайдасына шешілді? Мәмлүктердің пайдасына. Әуелгі жеңілістерден кейін күш жиып, қайта серпілген елхандар мемлекеті мен кіреш жорықшыларына қарсы тұру үшін Бейбарыс Сұлтан сол замандағы озық қару-жарақ түрлерін жасатып, теңіз флотын құрып, қуатты армия жасақтай алды. Соның нәтижесінде 1265-ші 1271 жылдары Мысыр мемлүктері франк кресшілерінің туталақайын шығарып, олардың иелігіндегі Касария, Арсуф, Сафат, Яффа және басқа да қамалдардың бірінен соң бірін алып, ақырында ірі шаһар Антакияны мұсылмандарға қайтарды. Ал 1277 жылы Абластин елді мекенінің жанында моңғол селжүк біріккен әскеріне күйрете соққы беріп, шешуші жеңіске қол жеткізді. Осы жеңіс арқылы Бейбарыс Сұлтан күллі мұсылман мемлекетінің сыртқы қауіпсіздігін толықтай қамтамасыз етті. Осы жорықтан қайтар жолда Дамашық қаласындағы жеңіс тойы үстінде Бейбарыс Сұлтан улан қайтыс болады. Аюбид сұлтандарынан қалған бір билеуші болады, бір шағын бір жердің иесі болады. Соған бұрын істеген қылмыс үшін жазаламақшы болады. Оны қалай жазылайды? Сұлтан қымыз ішіп отқан кезде өзінің 2-3 ыдысы болады, кеселері. Жанында қымыз құйып берген адам соған ғана құйып отырады. Соны сұлтан біреуінің ішіне уыс алады да, жан шақырып алып, өлімге кесілген адамды соған ұсынады. Ол сұлтан ұсынған кезде адам келіп, былай жерге шөк дейді ғой, шөгіп, жүгініп, қолын екі қолымен алып түбіне дейін ішіп қою керек. Сөйтіп жаңа ішіп қояды суды. Ішкен кезде толық ішпейді, түбінде қалады. Соны орнына қайтадан қояды ыдысты, жаңа орындыққа. Сөйтіп өзі кетеді де үйіне кетеді, сол күні өледі ол барып үйіне. Ал сұлтан сол кезде шаруа бітті деп ойлайды да, қажетіменен орнынан тұрып кетіп, әжетханаға барып келген кезде қымыз құюшы білмей уы бар екен, соның үстіне қымыз құйып қояды толтырып. Сұлтанның ойында ештеңке жоқ, жаңағы удың қалдығын ішеді. Сөйтіп удың қалдығын ішкендіктен уланады. Сөйтіп 14 күн ауырып, бауыры еріп, іріп өледі. Бірақ 14 күннің ішінде есін жоғалтпайды. 14 күннің ішінде ешкімді жазаламайды, ешкімді қамауға алмайды. Соған қарағанда ол өзінің қателігін өзі түсінген, ешкімге ешқандай күдігі болмаған. Әлемдік тарихта аты қалған тағдырлы тұлға Қыпшақ даласында туып, Мысырда 17 жыл билік құрған түркі текті мәмлүк Бейбарыс Сұлтан Хижраның 676 жылы Мұхаррам айының 28 жұлдызында миляди 1277 жылы 2 мамырда фәни жалғаннан бақиғаттан кете барды. Сүйегі Дамашық шаһарындағы Әз-Захария кітапханасының күмбезі астында жерленді.